Холециститт асқазан ішек жолдарының қабынуынан туындайтын ауру. Негізінен дұрыс тамақтанбаудың салдарынан өт қызметі бұзылады. Мамандар оны емдеу үшін таңғасқа міндетті түрде пайдалы май жеу керек дейді. Таңғы асқа біз пайдалы май жемейтін болсақ, онда өттің асқазан ішек жолдарына бөлінуі нашарлайды. Сондықтан на өт тұрып қалған кезде ол қоюланып, одан соң ол құмға айналады, одан соң ол тасқа айналады. Сондай тасқа айналған кезде біз ол өт қалташасын толықтай ота әсерімен, ота ықпалымен біз оны толықтай алып тастауымыз қажет. Сол себепті, егер сізде холециститт ауруы туындаса, отаға жеткізбей емдеуге тырысыңыз. Дәрігердің нұсқауымен нөмірі 5-ші үстел емдік диетасын ұстануыңыз қажет. Ол арқылы артық салмақ пен жүрек қан тамыр ауруының алдын аласыз. Асқазан ішек жолдары ауырған кезде міндетті түрде нөмірі 5-ші диеталық столды ұстануымыз қажет. Ол 5-ші А болуы мүмкін, 5-ші Б стол болуы мүмкін, немесе 5-ші П стол болуы мүмкін. Жеуге болатын тағамдар, яғни пайдалы майлар, ол қолдың сары майы болуы мүмкін, немесе құйрық май болуы мүмкін, көкөністер, алма болуы мүмкін. Бірақ цитрусты көп қолданудың қажеті жоқ. Ол да біздің асқазан ішекті асқындырып жіберуі мүмкін. Және де мына жерде қатырылған жемістерден, немесе балғын жемістерден әртүрлі пайдалы компоттар дайындауға болады. Суды қалай ішу керек? Суды күніне 1,5-2 литрден кем ішуге болмайды. Өйткені біз өзіміздің күнделікті судың нормасын ішсек те, асқазан ішек жолдарының жақсы жұмыс жасауына, ас қорыту процесінің жақсы жұмыс жасауына өте зор ықпалын тигізеді. Егер сіз холециститпен ауырсаңыз, 3 мезгіл емес, 6 мезгіл тамақтану қажет дейді мамандар. Яғни әр 2 сағат сайын ағзаны ашықтырмай, аз мөлшерде тамақтанамыз. Не жеуге болмайды, егер сізде холециститт болатын болса, онда майлы тағамдарды біз шектеуіміз қажет. Яғни зиянды маргарин қосылған тағамдар, тәтті тағамдар, қант қосылған тағамдар, және де тұз қосылған тағамдарды біз шектеуіміз қажет. Біз мына жерде ақуыздар төрт бір тұр ғой, ірімшік, сүт өнімдері, оның барлығы майсыздандырылған болуы қажет. Ал майлы болатын болса, онда оларды да қолдануға болмайды. Және де қуырылған тағамдарды жеуге болмайды, әртүрлі әші, кейіпсе деп айтып жатамыз. Немесе тағы да соған құсаған әртүрлі тағамдарды біз рационнан алып тастауымыз қажет. Елімізде 45 жастан асқан әйелдердің 75% холециститпен ауырады. Бастысы, қандай жағдай болмасын, салауатты өмір салтын ұстануды ұмытпаңыз.